ревью бағдарламасын әрі қарай жалғастырамыз. Бизнес по-казахски. Google-да ең көп зерген фильмдердің топ 10-дығына енген тұңғыш отандық картина. Бұған дейін прокатта ең ұзақ жүрген туынды ретінде рекорд орнатқанды. Бірақ комедияның бұл көрсеткішін «Брат или брак» бұзды. Сотрудникам надо выплатить зарплату за 3 месяца, иначе мы останемся без персонала. Бизнес по-казахски комедиясы 2 ай бойына үлкен экраннан үздіксіз көрсетіліп, миллион долларға жоқ касса жинаумен көшбашылар қатарынан көрінді. Барлық кинотеатрларда билет жоқ дейді, бұл енді үлкен баға. Дегенмен тың бағыттағы «Брат или брак» туындысы Нұрлан Қоянбаевтың картинасын шаңғаптырған анық. Себебі фильм прокатта 10-шы апта тапжылмай тұр. Выходи за меня, пока я не передумал. Тәуекел түскен тағы бір туынды «Анамды іздеймін» комедиясына да көрермен үздіксіз ағылған болатын. Куда идешь? Как куда? Тебе домой? Чего? Асқар Бейсенбен үшінде жемісті жыл болғаны хақ. Қос туындысын көптің тарасына салған режиссердің «Наурыз кезетін» сәтті дей алмасақ та, «Больше чем кино» талғампаз киноғұмарлардың көңілін тапқандай. Мы отправимся в сказочную Англию. Оның аттасы Асқар Ұзабаевтың 2 бірдей туындысы да керісінше зор қошеметке бөленді. Отбасылық құндылықтарды ұлықтайтын «Келинка тоже человек» комедиясы да, «Нантиондықтардың» шығармашылық жолын суреттеген кино өнімі де көрерменнен кенде болған жоқ. Сахнада тұрып, біз өз протестімізді жасаймыз. Елдің аңсарын аударған картина тәжін «Арман, когда ангелы спят» драмасына беруге болар. Фильмнен бұрын көпке Қайрат Нұртастың жұбайын көру қызығырақ болғандай. Жұлдыз әлі сондай. Әлі сондай қарапайым, әлі сондай әдемі, әлі сондай тәтті. Рахмет саған, жаным-ау.